Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге YouTube каналында қалай видео салу керектігін үйрететін боламын. Егер де сіздерде осындай каналдарыңыз болса, міне, менің каналым осылай. Біз видео салу үшін мен сіздерге екі түрлі факт айтамын. Оның ең біріншісі, мына плюс деп тұрған жерде басамыз, загрузить видеоны басамыз. Бізде әртүрлі видеолар шығатын болады. Сол кезде біз деген видео сала аламыз. Ал екіншісіне кетсек, достар, айтпақшы, ұмытып барады екенмін ғой. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайктарыңызды аямай басып, мені қолдап жіберсеңіздер, біз үшін бұл өте үлкен үлкен құрмет және де бізге үлкен үлкен мотивация болады. Достар, мен сіздерге айта кетейін, менің подписки бөлімінде осылар бар. Мен сіздерге айтып кетейін, достар, біз Мисс Райхан Кезетке тіркелейік және де осындай Рамина Алтынбекқызы деген осындай каналға тіркелейік. Және Рамина Алтынбекқызы деген менің жан досым болатұғын. Ол менікін осылай тіркелуді ұмытпаңыз деді. Ал мен болсам, өзімдікін тіркелуді ұмытпаңыз деп жаздым. Мінекей, достар, осы екеумізді қолдап кетсеңіздер, сіздерге рахмет айтамын. Ал екінші жолын қарастырайық. Достар, екінші біздің айтатынымыз ол осылай Movision программасын жаздырып, видео түсіріп, сосын оны осылай YouTube каналына салу. Сіздерде егер YouTube каналы ашылмаса, сіздер оны былай жасай аласыздар. Сіздердің аккаунттарыңызға кіресіздер, міне, изменить деп басасыздар. Мінекей, аттарыңызды жазсаңыздар болады. Қараңыздар, менің атым, мысалы, мына қателік, мінекей, қайтадан жазамын. Міне, бізде ағылшынша Вильям Ланд. Мына жерге Ланд. Мына жерге жазсақ, бізде табылмай қалады. Сол үшін фамилияға да жазуымыз керек болады оны. Ланд. Міне, осылай окей деп басамыз. Мінекей, осылай шығады. Осылай бөлімін дейміз. Ал описанияны біз осылай жазамыз. Описание деп тұрады өзі. Осылай жазатын боламыз. Достар, мен сіздерге YouTube каналым жайлы ақпаратты айтып кеттім. Қалай YouTubeға видео салып, описание жазуға болатындығын да айтып кеттім. Және де менің каналыма лайк басып, қоңыраушаны басып, подписаться бөліміне тіркеліп, сіздерге тіркеліңіздер деп айтуды да ұмытқан жоқпын. Және де сіздер менің каналыма шын мәнінде де тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Және де мен сіздерге подписаться бөліміндегі Мисс Райхан Кезетке және Рамина Алтынбекқызы деген YouTube каналындағы нелерге тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Сау болыңыздар.